Иранның Израильге шабуыл кезінде бірқатар әуе компаниясы ұшу бағыттарын өзгертті. Израиль, Ирак және Иордания әуе кеңістігін жауып тастады. Тель-Авивтегі халықаралық Бен-Гурион әуежайы рейстерді қабылдауды 12 сағатқа тоқтатты. Сондай-ақ Иран астанасы Техрандағы барлық ішкі және сыртқы рейстер кейінге шегерілді. Ал кеше Emirates Airlines Дубайдан Бағдат, Тегеран, Аман бағытындағы рейстерді тоқтатқан мәлімдеді. Ал Люфтенханзаның Цюрих пен Дубай арасындағы рейсі бағыт Түркияның Анталия қаласына өзгертті.